Достар, видео бастамастан бұрын менің TikTok аккаунтыма тіркеліп кетіңіздер және де Instagram аккаунтыма тіркеліп кетіңіздер. Сол жаққа видеолар салатын боламын. Күнделікті үшін видеоларды салатын боламын. Ассалаумағалейкум, және де бүгін мен сіздерге бактушку түсіретін боламын. Сіздер алдын лайктан басып комментарийлерін тіркелуді ұмытпаңыздар. Ендеше видеомды бастаймын. Жатыр. Иә, көздің астына жағып жатыр. Ал мен болсам уже бетіме тоналка жағып, сөйтіп баратын боламын. Вот менің киімім. Мындай мынандай спортканы кидім, және де сым, носки, аппақ носки. И және де кроссовкамен баратын боламын. Сіздерге сол жақтан түсіретін боламын. Не алып жатқанымды, шопинг қылып түсіретін боламын. Қызық болады деп ойдамын. Достар, соңына дейін көріңіздер. Біз кетіп бара жатырмыз, оған екен болады. Қарасы енді жай. Мынаны киіп көрейін деп жатырмын. Вот қараңыздар. Әбет сияқты осыны неге аламын, короче. Мектепке алсам ба деп ойлап жатырмын. Киіп көреміз қазір. Сосын мынандай, мынаны киіп көретін боламын. Вот міне мынандай. Осыны киіп көретін боламын екеуін. Қазір көрсетемін. Жұмыстар қалай болып тұр қараңыздар. Күшті ма? Бұл бізде қалың екен. Енді қазір жағасын киіп көретін болды. Жұмыстар мынау қалай болып тұр. Бірақ мен бір нәрсені алатын болдым. Енді мен қазір қара шалбар киіп көретін боламын. Ол үшін мектепке қара шалбар алу керек. Осыны киіп көремін қазір. Достар, біз туалетке келдік. Енді қазір киім аламыз. Мен киім алып қойдым, енді ештеңе алмайтын шығармын. Достар, мен енді ақ футболка көргім керек, короче. Вот қазір жүрік, достар. Аяқ киім таңдап. Мен негізі кроссовка алғым келген, но мен кроссовка алып қойдым ғой. Сол себептен алмаймын. Күшті ұнады маған бәрі кроссовка. Толғанай аяқ киім таңдап. Біз тамақ ішіп жатырмыз. Толғанай. Тамақ. Вот, достар, тамағым келді. Менің призол, Ерасыл, Ерасылда тоже призол. Толғанай қазір келеді. Достар, мен достар, мен ақ көйлек таппай жүрмін. Бір қыркүйекке үшін ақ көйлек киемін, соған ақ көйлек таппай жүрмін. Сол енді туалеттен көрейін деп жатырмын. В общем, достар, біз сумка жоғалтып алғанбыз ғой. Таптық. Енді мамаларға бара жатырмық. Достар, біз үйге келдік. Вот мен мындай осындай не алдым. Толстовка ма, джемпер ма? Короче, осындай алдым. Вот. Мындай. Және мынау алдым замогы. И қазір енді шалбар алдым. Соны көрсетемін. Бағана сіздерге көрсеткенмін, иә. Кішкене. В общем, біз қатты шаршап кеттік. Кеше ертең жұмысқа кетеміз. Бүгін мен сіздерге 2 видео түсіруім керек. Ертеңге де тоже. Мүмкін ертең видео шықпайтын шығар. Вот мен мына екеуін қыркүйекте киіп барамын. Өйстіп. Күн ыстықта мына сұр шалбарымды кие салдым алдыма. И в общем, өйстіп кете беремін. Күшті, иә. Маған да шалбар қатты ұнады. Өте күшті екен. Және мына тоже ұнады. Достар, қазір сіздерге мен заттарымды көрсететін боламын. Қазір мен мектепке алған заттарымды көрсетемін. Вот менде андай заттар. Әзірге алтау алдым, но мен негізі 20 алуым керек. Енді в общем, тағы да алатын боламыз осыны. Өйткені мен базарда жүремін өзімде. Және мынандай қап, негізі мен қап алған жоқпын. Тоңайдан, в общем, қалып қапты, қап артылып қапты, сол маған бере салды. Бұл тоже алтау. Және де мынандай ручка. Ручка керек енді мектепте. Мектепке керек қой. Және мынандай замазка, штрих. Мен мына штрихті көп қолданамын, себебі мен көп қолданамын дегенде, короче, керек қой, сол себептен алдым. Және мынандай крабик шашқа. Достар, мен ақпаштай сіздерге бір күшті жаңалығым бар. Оны мен сіздерге оны айтпаймын, себебі ол тосын сый. Сіздер таңқалатын боласыздар, жақын арада қызық болады. В общем, крабик шашқа. Мен шаш негізі алдында крабигім болған, но сынып қалды, сол себептен крабик алдым. Қоңыр. Және де Ұшағыш, ұштағыш. Мен негізі ұштағышым болған, но тағы ала салдым. Жоғалды, короче. Енді қазір менде тағы алмақ киімдерім көрсетіп қойдым. Мындай салфетка. Мен салфетканы тоже көп қолданамын. Аяқ киім сүртемін, и сондайларға керек. Білемін, сол өйткені мен маған пенал керек жоқ аса қатты. Өйткені мен уже колледж оқимын, сол себептен маған пенал онша керек емес. Ішінде карандаштарым бар. Білесіздер ғой қандай карандаштар екенін, иә? И в общем сол болды ма, мен басқа ештеңе алмағанмын басында. Негізі, достар, мен тағы да заттар алуым керек, но мен сызғыш алдым емес. Достар, және де мен сызғыш алған болатынмын, мына сызғышты. Себебі мына сызғыш дәу екен ше. Мына сызғыш слишком дәу екен. Ыңғайсыз да, сол себептен мына сызғышты да алдым. Негізі мына сызғышты мен бұрыннан бері ұстап келе жатқанмын. Шынымен, в общем, болды, достар. Ошындағы болып кететін бар сөйлеме. Болды, мен басқа ештеңе алмадым, походу. Қазір менде біз қазір кирешке жейміз және де кола ішетін боламыз оған екеуміз. Енді қазір сіздерге сосын түсіремін. Мен негізі, достар, қоштай. Мен негізі, достар, туфли, бізге туфли кигізіп, негізі туфли кигізеді, но мен өзім туфли кигім келмейді, сол себептен туфли алған жоқпын. Және де кроссовка да алмадым, өйткені мен уже кроссовка алып қойғанмын, аппақ кроссовка. Сол енді жақын арада қара кроссовка алатын шығармын. Шын back to school екінші часть шығатын шығар. Түсіремін сіздерге, ұмытып кетпей, иә. Достар, енді қазір сіздерге сосын түсіретін боламын. Достар, біз құрт жеп жаттық және де иә, біз самса жасап қойдық, достар. Мен қазір сосын піскен соң жейтін боламыз. Дәмі зор болатын шығар. Иә. Кола ішейікші. Ашты ғой. Кола ішеміз. Скайптың басына ұқсайды, иә? Сондай ма? Қап қой. Достар, енді мен қазір дәптерлерімді қаптайтын шығармын, өйткені сабақ келе жатыр. Достар, мен самса жеп жатырмын. Вот. Өте дәмді тәтті. Қараңғы кеткен ба? Самса тұзы көп болып кеткен, иә? Достар, енді сіздерге тосын түсіремін. Қаттап қойдым. Енді мен Мә, ертең түсірейін. Түсірмеді, мамам жоқ. Нені? Ертең аны түсірейін. Түсіріп дайындап қойдым, сен монтаждап. Достар, және мен қазір мынаның ішіндегі заттарды шығарып қойдым. Ішін қағу керек, короче. Мынау мынаны не істеу керек? Ақ қоя салайық, керек болып қалуы мүмкін. Мына жақта мен автобусқа тиыным, және де нем атын еді, жсн. И мына жақты көрпе қояйын, иә. И және кәдімгі дәптерлерді бәрін салатын боламын. Бұлардың салфетканы саламын. В общем, керек нәрселердің бәрін ішіне салатын боламын. Сабаққа керек нәрселердің бәрін саламын. Және де бетін мынаның салфеткамен сүртетін шығармын, себебі мынаны қараңыздар, бетіне саппақ саппақ кір кір болып кеткен ба, немене болып кеткен. И қазір саламыз, достар, реттеп, иә. Аналардың бәрін шығарып жібердім, енді қазір саламын. Мына карандаштарымды неге салу керек? В общем, қазір түзілу керек, достар. Және, достар, мен бүгін қазір сыртын салфеткамен сүртемін. В общем, сөйтетін боламын. Және бізде Толғанайдың Back to школа бүгін шықпайды екен, сол себептен бүгін күтпеңіздер, ертең шығатын шығар Толғанайдың Back to школа. Білмеймін, өзі біледі қашан салса да. В общем, көресіздер. Мен қазір ішіне мына дәптерлерімді саламын және де басқа тағы да мектепке апаратын немді салатын боламын, заттарымды. Енді қазір сіздерге сосын түсіретін боламын, салып біткен соң көрсетемін, достар. Және де мен енді осымен видеомды аяқтаймын. Егер сіздерге ұнаса, лайктарыңызды, ұмытпаңыздар және келесі қандай видео комментарий жазып кетіңіздер. Всем марика, кездесіп жатқанша сау болыңыздар. Душу твою слезы льются люта. Подумал, что тебя боюсь.